Шенжен қаласы маған ерекше ұнайтын қалалардың бірі. Өйткені тек қана алып үйлермен ғана көрнек болып тұрған жоқ бұл қала. Сонымен қатар табиғаты, қаланың тазалығы, халықтың бір-біріне деген ерекше ілтипатын байқап қалдым. Осы орайда сәті туындап тұрғанда айта кетейін, Шенжен қаласының төрінде концерт беріп жатырғаныма өте қуаныштымын. Алда уақытта жұмыс бабымен ғана емес, сәл ғана бір серуендеп кетіп, қыдырып кетуге де сәті туар деген үміттемін. Міндетті түрде қуана-қуана бұл қалаға қайтып келемін. Көңіл күйім жақсы, жақсы өте болады. Қазір ол концерттен кейінгі көңіл күйі маңыздылау себебі. Мен концертінен бір қандай да бір рухани тұрғыда байитындай бір дәріс алса, ләззат алса, бұл менің алға қойған ең басты мақсатымның орындалған деп білемін. Ең бастысы көрермендердің көңілінен шығып ерекше бір эстетикалық ләззат алса, жаңа әндер, жаңа бағыттағы шоу қойылым, жаңа концерт, оның үстіне жаңа билер. Егер сөзің шындығына келгенде, мен өмір білмейтін адаммын. Мен тіпті өзімнің туған күнімді де білмейтін адаммын. Сол себептен барымды салып, сахнада жақсы өнер көрсету үшін үлкен-үлкен тамаша қоғамдармен дайындалдым. Қазақта жақсы сөз бар, ұстаздан шәкірт озар дейді, бірақ та бұл тұрғыда шәкірт озбаса да ұстаздың шәкіртіне артқан үмітін барынша ақтауға тырысатын боламын. Қытайдағы мансабымды одан әрмен шарықтату барысында өткізген күндерім сіз айтып отырғандай қызыққа да, сонымен қатар қиындыққа да тепе-тең толы. Өйткені өзіңізде білесіздер, тіл мәселесі маған біраз кедергі болып отыр. Тіл мәселесі ән айтқан кезде, концерттерде көрермендермен тілдескен кезде толыққанды ішімдегіні жеткізе алмай әуре болып жүрмін. Ол әрине жүректен шыққан сөз түбегейлі түп нұсқасында өзін еркін сөйлейтін тілде жеткені дұрыс. Әрине тіл жағына қиыншылық болады. Мен қазіргі таңда ән қоржынымның көбісі ағылшын тілдері, джунго тілінде жазылып жатыр. Ең оңай тіл мен үшін әрине қазақ тілі. Сол себептен өзім бұрын соңды сөйлеп көрмеген тілдерде ән айту сәл бір қиыншылық тудырады, бірақ дегенмен жаңада айтып отырмын тағы да, бұны мен қиыншылық деп айтуға қимайды екенмін. Өйткені бір жағынан мен өзімді бақытты жан санаймын. Мен өзімнің айналысып жатқан жұмысым арқылы шабыттанам, қанат бітіремін. Өмірімнің тағы да бір мәнін түсінгендей боламын. Сол себептен физикалық тұрғыда шаршасам да, моральдық тұрғыда шаршамаймын. Менің орындауымдағы әндер физикалық тұрғыдан талаптары әртүрлі болмаса, орындаушы үшін, әнші үшін. Ал былай, егерде маған қиындық тудыратын болса, бір өзім орындағым келмейтін болса, оны мен орындамас едім. Ал
жұмысты мен оны қиыншылық деп айтқым келмейді, өйткені ол менің ләззат алатын дүнием осы әндер жазу барысында. Мен сөздің шынына келгенде мен осы Қытайға келместен бұрын қытайшадан нихао мен ағылшыншадан хэллоу дегенді білгем. Қазір аз-маз ағылшынша сөйлеймін. Қытай тілін түсініп қалатын кездерім болады. Бірақ Қытай тілінде бір-екі сөйлем айтып қалып қасымдағы әртісін қуантып қоямын, бірақ та дегенмен Қытай тілі өте ауыр тіл екен. Осы тұрғыда Қытай елінің тарихы, 5000 жылдық тарихы бар үлкен халық екенін тілі арқылы да біз байқауымызға болады деп ойлаймын. Ең бастысы Қытай тілін үйреніп кетуге ниетім мықты негізі. Әлі күнге дейін осы көрермендеріммен дәке сізсіз тікелей тілдесуді армандап жүрмін. Сол себептен бір күні концертте Қытай тілінде сөйлеп қалып тыңдармандарымды қуантып жататын болсам, таңғалмаңыздар. Бізде мынадай халық даналығы бар, сыйға сый дейді. Сол себептен менің тілім Димаштың тілі деп құрметтеп, өзінің тілі болмаса да қазақ тілінде сөйлеуге тырысып, талпынып, тырмысып жатырған тыңдармандарымды көргенде мен де бір соларға жағу үшін және де осынау үлкен бай тілді тағы да бір меңгеріп қалу үшін қазір тырысып жүрмін. Қасымдағы енді менеджмент деп жатады ғой. Барлық администраторларым менімен мейлінше қытай тілінде тілдесуге тырысады. Енді мен де барымды салып түсініп қалуға тырысамын. Енді әлбетте бұл екі елдің мәдениеті және де мына айналада болып жатқан нәрселерге көзқарасы бәлкім келмеуі мүмкін, бірақ мен қателесуім де мүмкін, бірақ та дегенмен менің өзімнің ойым мәдениеті біраз ұқсамайды сәл. Ал ең басты ұқсататын жерлерім бұл екі елде рухани құндылықтарды дәріптеуге тырысады. Бұл екі елде өте мәдениетті ел деп айтқым келеді. Бұл екі елде өте қонақжай ел. Сол ең бастысы ұқсайтын тұстары әдемілікке шақыру. Осы мерекелерде жақсылыққа шақыруды көздейді.